өмірден тәлім тәрбиелеуге, тәлім тәрбие алуға, үлкеннен ақыл тыңдауға ерекше жаңағы көңіл бөлген ұрпақ екенін көрдік. Яғни айтқанда, әлі ағамыздың, құдамыздың балалары бар, шүкір. Қай жүрсе де енді бір Қазақстанда ғой бәрі де. Бірге тумақ бар, бірге жүрмек жоқ дейді. Енді бәрі мына Зулейха апамыздың омырауындағы ақ сүтін емген, немесе Әліп ағамыздай үлкен бір қарты азаматтан тәрбие тәрбие алған балалар, міне өздеріңіз көріп отырсыздар қандай жүрген. Енді Аллах тағала артын қайыр берекетін берсін. Міне еске алып жатырмыз ағамызды. Ағамыздың бейнесі, оқысының өмірдегі мына қазір ұжымдар айтар, істеген ісі ел үшін, істеген ерлігі өш болмайды, еш болмайды жаңағы. Енді оқысының мынау жылы бір сөздері, ағалық ақылдары, оқысының бейнесі мәңгі қанша бізге өмір берді, Аллах тағала соншама жүрегімізде болады деп сендіреміз. Оқысы өлмейді дегенсен, осы бәрі адамның бәрі, халықтың бәрі, қаумалап келген халықтың бәрі оқысы еске алуға керек. Яғни қанша сіздерде өмір бар, оның ұрпағында қанша өмір бар. Соншама оқысы біздің жадымыздан өшпейді деп айтамын енді. Мынау садақамыз қабыл болсын. Айналайын, жаңа қош келдің деп айтпасын. Мынандай әкеден туудың өзі бір жауапты жағдай. Негізін әкең кім болды дегенде, әлекең болды дегенде, ол жаңа әлекеңнің баласы болды, бір үлкен адамға салмақ жүк қояды деп ойлаймын енді. Ал өмірін әлекеңнің жалғастырыңыздар. Оқысының жаңағы даналығы, паналығы, адамгершілік қасиеттері ұрпағына дарысын. Зәке, осы әлеке көрмеген қызықты, сол ұрпақтың қызығын сізге Аллах тағала көруге жазсын, Алла сізге қуат берсін. Дастархан енді келгенде осы Жүсіптер әулетінде тек қана жақсылыққа тойға келектік еттірем. Бәріңізде сауапты қадамдарыңыз болсын, оқылған дұға қабыл болсын. Көп рахмет. Құрметті жамағат, қазір ұлдарым дайындаған бейне таспасы бар. Ал сол сонау кезіндегі 7 ноябрь 1 май демонстрацияға шығатын, одан да басқа ағайындардың ортасындағы жақсы отырыстар, ұжымдағы келбетті кезеңдер, соған бір көз жүгіртіп өтіп, содан кейін мына ауыл шаруашылық техникумына қарай өтсек деп жатырмыз. Құрметті ағайындар, қадірменді туысқандар, бүгін ағамыздың 10 жылдығына жазған дастарханда баршаңызда жақсы келіп жатырсыздар, қадамдарыңыз құтты болсын. Мынау және менің алдымда айтты азаматтардың барлығы да бұл Жүсіптің көкеміз, менің де көкем еді. Мен осы ауылдың баласының ұрым Күлкөш, ақын Нәсіпқали, осы Атырау қаласында тұрамын. Жүсіптің ісімен менің әкем Сәлейден деген кісі, құрдас болған кісі келеді. Ол кісінің енді жаңа мұсылмандық сауаттылығы бәрді айтты, мен қайталамай қояйын. Бүкіл осы Атырау облысында ол кісінің бір қатар жүргізеді, көкемізден. Енді ол кісіден көрген ұрпақтар жаңа ода айтты. Оның ішінде Әліп ағамыз жарықтық, ерекше болып бала кезінен. Ол кісінің ерекше болып деп есептейтін айтып тұрған себебім, мен осы үйде кішкентай кезінде оқып, осы үйде тәрбиелендім. Әкені атамызды көке дедік, шешемізді мама дедік мезгілінде. Ол кісілердің қолында тәрбиеленгенде біздер көп нәрселер үйрендік, құрттайымыздан, бала кезімізден бастап. Сосын әршейдің құрдасымыз болып, әлекеңнің туған інісі, әршей мына Сәлімгерей барлығымыз құрдаспыз. Бір мектепте оқыдық, бастауыш класста. Ол кісі өкінішке орай жарықтық өмірден өтіп кетті. Сондай жағдайлардың барлығын басымыздан кешіріп, бір ауылда бір жерде бір үйде өліп өстік. Енді ағамыздың талабы жаңа айттым ғой, ерекше болып тұр. Ғылымға деген, білімге деген ол кісінің талабы бала кезінен бөлек болды. Біздерге де болды. Жаңағы айтып жүр, жақсы оқыңдар,
келтек болмаңдар деп жаңа ойнап жүргенімізде сол кісілердің айтқанын тыңдадық. Енді өмір ғой, мынау жағдай болып кетті, өмірден өсіп кетті. Оған қолдан келер ештеңе жоқ. Ал енді ағамыздың жатқан жері жайлы болсын, алдынан жарылғасын. Құдайға шүкір, ұрпақтары жаңағы айтты ұрпақтар бар. Барлығы да олар енді қайырмен болсын. Барлығы да оқыды, тоқыды, азаматтар болды. Енді мынау артында жеңгеміз отыр, Жәке. Сізге рахмет, осындай тәрбиелеп, балалардың барлығын өсіріп, осындай еске алып, бүгін дастархандай барлығымызды шақырып жатсыз. Сіз де сол өткенде осыдан ай жарым бұрын екен, айтып, қайта-қайта осылай деп жағдайды барлығын түсіндірдіңіз. Рахмет сізге. Әр уақытта да осы балалардың қызығын көріңіз, аман-есен отырыңыз. Қалған уақытта осы мынау ағайындар, осы отырған тумалар ашанында аман болыңыздар. Жақсы дастарханға жиналайық. Мынау қабыл болсын беріп жатқан садақа дастарханда қалсын. Иншалла, Алла риза болсын, құрметті жамағат. Мынау ұл қыздарының қазір сізге бөліп алайық. 10 жылдық еске алу садақасына келіп жатырмыз. Мен Әліпке құда боламын, Анистің атасымын. Біз балықшыда тұрам, Ровтаз, есім Фатих. Ал енді Злиха құдағай әкенің орнында жүрген бір жағынан. Әке сізге, анасыз осы балдарыңызға, немерелеріңізге, келіндеріңізге ақыл айтып, осы бас қосып, әкені еске алу рәсімін жасап жатсыз. Сіздердің шаңырақтарына көп рахмет айтам. Әрдайымда шаңырақтарың қуаныш болсын. Алыста жүрсе де балдарың аман болып, сізді мұттай осылай құрметтеп жүрсін дегім келеді. Әліп құдамен далай дәмдес болдық. Бүгін балықшыда тұрам. Бұл кісі сол Перетаскада датчында болады көбіне. Екеуміз жиі кездесіп, тойларда әңгімелерімізді айтып, ойнап келіп, солай өткізді көңіл. Осында әлі есімізде Әліп құданы. Әліп құда өзінің өмір баяндарын айтып, менен енді үлкендеу 8-9 жас. Сол өмір баянын айтып, баяғы ұжымдастарын еске алып, сөйтіп отыратын еді. Алматыға барып, құда болғанын айтып, осы жақтан қой сойып алып барғанын айтып, сондай әзілдесіп отыратын еді. Енді бүгін осындай дұға оқып, еске алу рәсімін жасап жатсыздар. Жамағат бәріңізге де рахмет көп-көп. Бәрі садақа қабыл болып, бәріміз де осы Әліп құданың дастарханында тойға жиналуға рәсім жасып. Злиха құдағай аман болыңыз. Енді шөбере сүйге жатсын дегім келеді. Рахмет. Ал енді құрметті жамағат, мынау тағам алып отырайық, орынды еске алып жатырмыз. Мынау үлкен бәйтерек болған, үлкен оқу орнын басқарған, талай шәкірттерді тәрбиелеп өсірген мынау ағамыздың 10 жылдық дұға дастарханы, ұлдары, осы келіндері бейне таспа дайындаған мынау Қазақстан Республикасын гимнін жазған Жұмекен Нәжмеденов ағамыздың досы Төлеген ағамыз айтып кеткен ғой. Бұл өмірде көп өкпелі маған адам бар, бәрі менің болашағым алаңдар. Бірақ маған сенімменен қараңдар. Мен сіздерді алдамаймын адамдар. Көз алдымда келесіздер желбіреп, менен бұрын көтерілген жалаулар деп. Енді жалау осы жерде отырған үлкендер, мынау үлкен ұжымдарды басқарып отырған ағаларымыз, кейін қалған ұрпақ, жалауларының желбіреп ортаймай, мынау үлкен бір қуанышты жағдайларда осы әулеттен кездесуге жассын деген үлкен ниетпен бейне таспаға көңіл аударсаңыздар.
ағамыздың әкесі Жүсіп ағамыз жаңа өмірбаянында айтқандай 1893 дүниеге келген. Нұржамал анамыз ауыл шаруашылық техникумын білет, 1 наурыз өткізген кезде бізге бата берген. Зылиха жеңгемізбен сол кездегі шақыру билет үлкен тойға деген. Жаңа айтқандай, сен жанымда жүргенде дүниеден табылғанда ең керегім, шаттықтың толқынында тербелемін. Адамдар армандаған бақыт деген сен бередім. Жәннаттай көрінгенмен, жайлауда сән болмайды ел қонбаса, сүйген жардың да қызығы жоқ тең болмаса, өзің менен бар сұлулық көшетіндей, жанымда сен болмасаң дегендей. Міне Зылиха анамыз Әліп ағамыздан мінекей 4 ұл дамаған, көрмеген құрметті жамағат. Әліп ағамыз үлкен әнес жанұясымен бірге, қонақтықта анамызбен бірге. Жанұялық Әліп ағамыз өмірден 2 жыл бұрын 2012 жылы түскен фотосуреттері. Зылиха апамыз көрдіңіздер біздің ортамызда, қалай дастарханда бірге болдық. Өзінің әдемілігі мен ағамның қасында әдемі жұрт бола білді. Мынау ауыл шаруашылық техникумы, Терек ағамыз бастаған, Безденшник, алма жері, Каравицин ағамыз, Беломоры аузында ағамызды көрдіңіздер бұл. Мына үлкен сайыстар өткізілетін, шахматтан өте дарынды болып, осы жерде Қайырлаған Жаролла, Шакыржан ағаларымызбен, Бексенғали ағаларымызбен шахматта таласып, кейбір партияларды келесі күнге қалдырып ойнап жүреді. Мынау Алым Ажғали ағамыз директор, Мұрат Зайытұлы өмірден өтті, бір аунап түсіп жатқан болады. Павел Андреевич біздің ортамызда. Иван Иванович ағамыз қазір еске суреттеген үлкен ойдамыз. Мынау енді кезіндегі жаңбыр сепсе балшығын кешіп 7 ноябрь демонстрация. Мынау 1 май демонстрация. Қалай лозунгілерді апар, оны киіп апар, кейін қарай әкел. Алқаны жігіттер сайысы ең алғаш өткізілген. Әліп ағамыз республикалық әдістемелік комитетпен білдесіп отқан жері. Олар ақылдасады ағамызбен, қалай жасаймыз. Мінекей Бексенғали ағамыз, Қайырлаған Иван Иванович демонстрация ауысыра. Мен қалай демонстрацияда оралатқанбыз осы жерде. Мынау жалғыз мостан түскен кезде, түсетін жерлердегі жаңағы көршілер, запускісімен, огуршығымен жаңағы есіктерін ашып қояды. Біздер тығып алған бутылкаларымыз сол жерден сборға барғанға дейін ішіп, бірақ түбіне мынандай қалдырып кетеміз. Сол 10 шақты бутылка жиналады, сол өздеріне қалады көршілер. Байдолла ағамызбен дастархандас болуға. Мына Ленинград қаласында біліктілігін арттыру институтында жүрген ағамыздың жас кезеңі. Асылбек Елемесұлы, Шакыржан Кешеұлы, мына жерде мен тұрмау деміз. Грамотасын өзінің еңбегі үшін алған, ол үшін бір қол соғып қошеметтеп жүріп, еңбегінің бір жанғандығы ағамызды. Жаңа 60 жасқа пенсияға шығады, бір күнде жұмыста қалған жоқ. Сол күні өзінің кілтін осы жерде отырған Амангел Ермекұлы, одан кейін Шакыржан Кешеұлына тапсырып, ал мынау 1 жылдығы ағамыздың өмірден өткеніне. Енді бейне таспа біз әртүрлі жерлерден, ол кезде қазіргідей бейне таспа, әртүрлі фотоға түсіретін құралдар жоқ. Суреттерін іздеді, оған осы жерде Орынбай жаңа директордың орынбасары деп білетін едік. Оның тосын жатқан еңбекқорлығын осы Орынбай датча алып беріп, не жақтан, дамы жақтан. Сол датчыны егуде, оны өсіруде, одан кейін бір москвич алып беріп, оның автомобиль инженері деген дипломын сол кезде Орынбай пайдаға асты да. Ал талай сол саяжайда біздер
болғанбыз. Ал енді мына жерде Жанашыр аға апа жайсаңдарым, сен барда асқақ тайды қайсар жаным, ұлы күш коллективке арқа таңып ерке болып жүргенмен тайсалмаймын дегендей, ал ағамыздың осы кезінде еңбектес болған, Демеу ағамыз мінекей бастаған, Иван Иванович ағамыз бастаған жандар біздің ортамызда мінекей жарылып, бәріңіз де қазір ретімен сөйлейсіздер. Ал Иван Иванович, сізге сөз береміз енді. Все то, что сейчас говорилось и показывалось, конечно, за сердце берет. Я с этой семьей знаком 51 год. 40 лет мы с Алипом работали вместе. Ну, наверное, эти цифры говорят о чем-то. Было и хорошее, и среднее, и плохое, но всегда было человеческое. Он был прямолинейный, никаких зигзагов у него не было. Любил справедливость, за это всегда страдал, как мы все. Ну, такова была наша судьба, наверное. Такое время было. Он вырастил с лихвой 4 детей. Это такие жигиты, которые приносят определенную пользу нашему государству. Они все с высшим образованием. Что мне хотелось бы сказать? Ребята, всегда уважайте маму, родственников, стариков, соседей. Мы почти все время жили по соседству. И маму знали, и папу знали, и хоронили их. Не к слову будет сказано. Короче говоря, мы жили неплохо. Сейчас наблюдаются некоторые колебания в обществе, тогда этого не было. Мы все были из советского котла, все были дружные, никто не говорил какой-то нации, мы друг друга уважали, но в то же время всегда старались соблюдать определенные правила игры, как говорится. Спасибо, Михаил, и вам, ребята, что вы организовали такое большое мероприятие. Оно останется надолго не только у вас, но и у нас. Дай Бог вам всем здоровья. Он не зря прожил свою жизнь. Оставил большой-большой след. И в вашей судьбе ли жизни, и в нашей жизни. Дай Бог вам здоровья. Иван Иванович, сізде деніңіз сау болсын. Талай педагогикалық кеңесте қоғамның өзгеруіне байланысты үлкен критикалық сұрақтарды қоятын едіңіздер, таласып бір-бірлеріңізбен. Ал бізде жас мұғалімдер артынан қарап отыратынбыз. Сізге денсаулық, ал ортада жүре берсін. Демеу ағамыз сол кезде ол ауыл шаруашылық техникумы ол гүрілдеп тұрды. Одан дайындалған мамандар қазір біздің еңбек рыногындағы ірі компанияларының бас бухгалтерлері, менеджерлері, басшылары болып табылып отыр. Ал Демеу ағамыз, сіз мынау шаруашылық жұмыстар жөнінен орынбасары болып әріптес болдыңыз ағамызбен. Талай мәйкімен таңды бірге атырған кезеңдеріңізді еске түсіріп жіберіңіз. Құрметті жамағат, құрметті Сыдық апа, осы сізге қараған сіздің көрген балаларым. Бүгін міне үлкен Ағдас Раққан жайып әлекеңізді еске түсіріп, сол кісілердің құда жекжатын құрдастарын, жолдастарын бірге істеген баяғыдан бері қарай шақырып мінекей үлкен дастархан жайып отырсыздар. Барлық қабыл болсын. Әлекеңнің көрмеген қызығын сіздер көріңіздер. Біз мына Әлекеңмен 69 жылмен 80 жылдың ортасында бірге жұмыс істедім. Бірінші сельхозтехникумға студент болып түсіп, механика отделениесіне
сонда оқып бір естіп алатын жағдай. Жаңа соңғы госпрактикаға шығайын деп жатқанда әлекең сабақ үстіне кіріп келіп механиктеріміз ғой. Қайсыңыз госпрактикаға осы техникум қалады, қайсыңыздың желаниеңіз бар деп. Осыны сұрап жатырмыз, не жұмыс істеп. Анау 51-ші жатқан бір газ педаль машинаның рамысы жатыр еді. Сол рамны жинап шығарып жүргізу керек. Оған десе қосылған машиналар аз, 5-6 машина тек қана. Бір-екі трактор бар. 73-ші жыл болу керек осы, есімде болса. Сол үшін мен келісім бердім. Сосын әлекең бір күн келіп, қыдырып жүргеннен кейін әлекең айтады маған. Ал енді сенің жинақтаған машинаның қандай шыққанын көрейін мен. Бір құмда жаңа кім Ғалида оққанда айтып кетті, 44-ші мамасы бақыт болған екен. Сол жаңа жүргіміз тиіп алып, таңертең ерте сатымен шығып кеттік. Мен қорқып жатырмын. Жаңа машинам қажет бар деп. Иә. Сонымен барып, ана құмға көміліп қалған мамасының белгісін тауып алып, енді сынып қалыпты. Содан жаңадан белгі қойып, кешке аман-есен қайттық. Үйге аман-есен Атырау Гурьевке оралғаннан кейін әлекең жарайсыз деді. Содан бастап екеуміз енді бір күндері Николай Иванович Терехов пен әлекең кабинетіне шақырады. Сол мезгілде жаңағы екеуміз қанша жұмыстан ауысайын деп жатыр екен. Ал енді Демеужан сені сол кісінің орнына хозяйственный кәсібін жүргізуге жұмысқа қалдырайын деп отырмыз. Келісім бересің бе деп. Сол 70-ші жылдан 80-ші жылға дейін бірге жұмыс істедік. Ол кісі қазір қарап отырсақ, сол күндегі оқушының меңгерушілейтін сол техниканың айнасы екен. Бір компьютер жоқ. Механическое отделение, заводительское отделение, ветеринарное отделение, бухгалтерское отделение. Соның барлығын сол кісінің басымен программа жасап, жаңағы күнбе-күн сабақ өтсіп, сонда бір оқушыдан айқай шығып жатқан жоқ, бір жалғыз жоқ, үйлестіріп, шатысып кетіп, шауып жүрген ешкім жоқ, менің сабағым қайда анау деп. Сонда жаңағы бір кісінің басы соның бәрін үйлестіріп отыр. Ал қазір енді бәрі компьютермен істеп отыр ғой енді. Соңында мен қазірге ойлап қарасам, ана кісінің басы готовый соңында компьютер екен. Енді әлекемен айта берсек сөз көп, жақсы уақыттарымыз өтті. Бізде жас деген жоқ, бала деген жоқ. Қатарына қосып апайлармен бірге бірге компанда болып қатардық, қарашылық бардық қыдырып, сондай қатардағы азаматтар болып бірге өмір сүрдік. Мен 83-те жұмысқа ауысып кеттім. Енді мына бір айта кететін нәрсе, біздің Гурьев ауыл шаруашылық техникумы тек қана мамандар даярлаған жоқ. Бір жағынан үлкен облыстың масштабында жұмыс істейтін басшылар дайындады. Мына ортамызда отқан Қайырлы Жұмағалиевич Теркомитеттің үлкен отделін басқарды. Александр Салазбаевич бұл да сол Теркомитеттің үлкен отделін басқарды. Ал енді үлкен мынау Шайқыржан мініз қандай? Облыстың үлкен несінің білім меңгерушісінің заместитель орынбасары. Қалдулар, үлкен бір колледжін басқарып отыр. Міне аман келді. Ол да осы біздің кадр колледжінің директоры. Қарап отырсақ, біздің тек қана мамандар даярланған үлкен басшылар дайындап, біз енді мен де соның колхозстройға шығып келіп, колхозстрой агропромстройда үлкен мекемелердің басшысы болдым 15 жылдай. Ал енді бәрімізге мына есімізде қалар жағдай, сол кейінгі бізді шығарған, тәрбиелеген техотекімге ауыр ешқандай сөз келтірген жоқпыз. Бәрімізде жақсы жұмыс істеп, кездескенде мен осы уақытта осы отырғанда техотекім әліпбимен әлде де құшақтасып амандасамыз. Бір семьядай, себебі сол жерден ұшқан жүктеріңіз біз. Ал енді біз қапайын көрмеген қызыңызды, әлекеңді көрмеген сіз көріңіз. Сізді білеміз енді бұның анауында Жандау ағайымызды білеміз ғой, үлкен аты шыққан хирург. Новоград ауданына белгілі, бүтін Гурьев облысына белгілі болған. Содан сіздерді білеміз. Бәріміз Новоградта, Құмда, Нармонда, Тобольскадан барамыз.
Ал енді мынау енді бүгінгі жайылған еске алу дастарханы тойға жайылсын дейміз алға қарай. Немерелері баратын өсіп жатқан солар үлкен азамат болып, әлекеңнің жолын болсын, ұлдары әлекеңнің жолын болсын деп жатырмыз. Мынау енді құрметті ағайындар, үлкен өмір белесін көрген жанды еске алып жатырмыз. Қарабай ағамыз біздің ортамызда, ал кезінде үлкен агропром болып тұрған кезде біздің бастықтарымыз болған. Әлекеңнің жақсы жағын түгелдей айтылды. Енді мен білімі мен біліктілігін айтқым келеді. Біздер ауыл шаруашылығы басқармасында жұмыс істейміз. Техникумменен арамыздағы байланыс тығыз. Соған бірнеше жыл бойы ауыл шаруашылығы басқармасынан біздер мен специалды комиссия болып сайландым. Механизаторлар диплом қорғауға. Одан кесе әбекең мені қарсы алып, әбеке сонда жұмыспен келдім дедім, ал не білесің деп, дым білмеймін дедім. Оның дұрыс, өте дұрыс деп, мен 15 минут лекция оқырдым. Сонда менің ойым түсінгенім, әбекенің бір сөзі екенін, ойы терең, сөзі ауыр екенін байқадым. Соны әбекеңе басиетім болдым. Әбеке бұлай етем, қалай етем, әбекең мені үйретті. Ол бір. Екіншіден, техникум жаңа айтып кетті, жекте кадр дайындады, кадрлерді сапалы дайындады, соның ішінде механизаторлар дайындады. Мынау Қайырлы деген жігіттерменен, Жексенғали деген жігіттерменен бізден сол жігіттерден экзамен алдық. Сонда да әбекең келіп қарап кетеді, бұлар не уатыр екен деп. Техникумға көп рахмет, осы сұрақ отырған жігіттерге көп рахмет. Менің де балам мен қыздарым осы техникумды бітірді. Бұл техникум кезінде шынында да ауыл шаруашылығының оқу орталығы болды. Қазірде бар ғой енді, болып отыр. Енді мақтағаным ғой, өзімше. Ал енді бәріңе көп рахмет. Зылихаға Алла тағала қуат берсін. Балдарына әбекеңнің жақсы қасиеттері дарғайын. Жатқан жері жары, топырағы тұрқа болған. Бір жағынан әріптес, бір жағынан шаңырақтың құдасы ретінде ағамыз сөйлеп жатыр. Ал енді құрметті жамағат, біздер мынау расында да кезінде советтер одағы кезінде тәрбиеленген жастар, ағалар, сол кезде мынау как закалялся сталь деген Корчагиннің сөзі бар. Самое дорогое у человека это жизнь, она дается ему один раз. И прожить ее надо так, чтобы не было мучительно, больно, за бесцельно прожитые годы. И чтобы, умирая, смог сказать, вся жизнь, все силы были отданы самому прекрасному мире в борьбе за освобождение человечества. Соны өте жақсы бізге дәріс берген талай шәкірттер ұшырған Лариса Павловна апамыз біздің ортамызда, ал мынау русский язык и литература сабақ берген. Я не могу прийти на свою, как сказать, кашталетие, я не могу выразить благодарность детям и Алипу Бекировичу, с которым мы проработали 36 лет. Это человек, в ИТРАУ нет такого. Это человек кристальной честности, добросовестности, обладал большим профессионализмом. С ним беседовать одно удовольствие. Сейчас нет таких. Нет. Алипа Бекировича, если есть Аллах и Божий, как ты слышишь, то спасибо большое тебе, что мы с тобой работали не 36 лет, а как бы 3 дня. Спасибо большое, что ты воспитал таких хороших детей, и они тебя помнят, и что твои дети собрали сейчас нас на большой педсовет, который ты начинал всегда со слов: ну, товарищи, давайте поговорим. И говорил всегда от души, честно, правдиво. Большое спасибо, что я работала с тобой, Алипа Бекирович.
Большое спасибо за все детям, жене, что они помнят и вносят все хорошее и семье, и нашим людям. Это просто большой педсовет. Мы все встретились. Мы все знаем друг друга. Коллектив наш был. Это как родная семья, И плохое, и хорошее. Придешь как Адиков, он выслушает. Правда, медленно, но скажет правильные решения. И уходишь оттуда с его кабинета с каким-то вдохновением. Спасибо, я не знаю, есть сейчас такие люди или нет, но они, во-первых, все вспоминают только хорошим, честным, правдивым. И мы, его воспитанники, тоже такой же несли, и наш коллектив, и нам. Большое спасибо. Ларис Павловнаға рахмет айтамыз, деніңізге саулық тілейміз, өте здоровый. Біздің ортамызда Әліп Әубәкірұлымен бірге бір класста болған, бірге қалам алысқан, бірге оқуға барысқан класстасы, жастық кезеңдегі алғаш махаббат сезімдері ұшқындаған Зілейха апамыз отыр. Қол соғып қошеметтеп жіберейік. Оны көбі білмейсіздер. Дәмеш апамыз, Зілейха апам өкілі тұрып кетпесе отыр. Құрметті қалай, бүгін енді айтып жатыр ғой енді балам. Әліппенен бір мектепте оқыған, жаңағы енді бірінші класста істейтін едік, енді сыныптас дейтін болдық қой, сол сыныптастың біреуінің. Әліп біздің мектепке, Жамбыл атындағы орта мектепке 7-ші класты бітіріп келіп, интернатқа орналасты. Сол уақыттан бастап Әліпті білемін. Бірақ ол кезде қазір жастар сияқты емес, біздің өміріміз өте қиыншылық уақытта болды. Әлгі қыдыру деген, дискотека дегендер біздер оны білген жоқпыз. Біздердің бар мақсатымыз сабаққа келіп, сол сабақты оқып, үйге жылдамырақ жетіп, жаңағы ата-аналарымызға көмегімізді тигізуіміз керек. Сонда Әліп жаңағы бір класста оқығанда жұрттар ішімізде енді қай уақытта да қозғалғыш балалар болады ғой. Солар жаңағы қыздардың шашынан тартып қуып жүгіріп жүрсе, Әліп жаңағы өзінің отырған партасынан қозғалмайды, келесі сабаққа дайындалып, кітаптарын шығарып отырады. Сондықтан оның қандай жігіт екенін біздер білген де жоқпыз. Сонымен мектепті бітіріп кеттік, жан-жаққа оқу бәрімізде кетіп қалдық елден. Содан кейін барып енді тек ұзын қабырдан әйтеуір бар ма, бар класстастарымыз деген қабырдан басқа хабарласқан жоқпыз. Бірақ тағдыр қайтадан екеумізді бір шаңырақтың астына қайта қосты. Келіп мен бір 4-ші класстан бастап 11-ші классқа дейінгі балаларды бітіргеннен кейін техникумға ауыстым. Сонда келгенде жаңағы екеуміз қайтадан баяғы достығымыз, татуластығымыз жарасып, бірден енді жұмысқа кірісіп кеттік. Сол кезде Әліптің мен көптеген жақсы қасиеттерін бұрын білмеген байқадым. Сабырлы, жұмысына алғыр, өзі үлкенмен де кішімен тіл табыса білетін. Сол жаңағы жұмысқа келерде кішкене жүрексіндім. Бәленбай жыл мектепте математика сабағын беріп, енді техника вычисления деген сабақты кішкене қиындау бола ма деп жүрексініп келгенмін. Сонда жаңағы бірден көңілімді көтеріп жүрді. Талай математиканың қиын есептерін шығарғанда, бұл саған кішкене де емес, шемшік шаққандай боласың, келіп жұмысыңа кірісе берген. Сонымен бір жұмыстың астында болып, содан кейін өзімнің жолдасымда үшеуміз бірге оқығандан кейін көпшілік отырғандар білетін болар, ол кісі биолог болды, Оразалин Құбай деген жаңағы дүниеден озып кетті ол кісіге. Сол жаңағы қайтадан үшеуміз табысып, семьяларымызбен араласып, осы диқанменен кәдімгі бірге оқыған, бірге жүрген достарымыздай сияқты болып кеткен достарымыз. Енді ол кісінің жақсы қасиеттерін бәрін осы отырған халықтың бәрі біледі деп ойлаймын. Оны қайталап жатудың керегі жоқ. Менің үлкен аналық жүрегім мына өсіп отырған ұрпақтардың әкелерінің барлық жақсы қасиеттерін бойға тарағанына қуаныштымын. Әрі қарай ұрпақтан ұрпаққа тарасын, осы Юсуповтар әулеті әрі қарай тек халыққа қалаулы, елге елеулі әулет болсын деген тілегімді айтқым келеді. Көп рахмет. Құрметті мына жақта үлкен аналарымыз қол көтеріп жатыр. Қазір ауыл шаруашылық техникумына тағы біз ораламыз. Жаңа Емеу ағам орын айтып кетті ғой. Ағамның тәрбиелеген шәкірттері қазір үлкен жолдалы
ірі оқу орындарында басшы болып істеп жатыр. Оның ішінде біздің Атырау облыс білім беру басқармасында осы тікелей шәкірті Шәкіржан Күйшіұлы мынау басшының бірінші орынбасары болып істеп жатыр. Жақсы басшы, жалпы елдің ағасы, жақсы басшы, алтын тонның жағасы дегендей, осы Әліп ағамның жолын, ізін жалғастырушылардың бірі деп Шәке өзіңізге микрофон беріп, сосын үлкен апалар жағына барып. Айтып жатқан тілек, оқылған Құран бәрі қабыл болсын деймін. Мынау әліп бастаған балалары апамыз Рихабай жақсы бір шара ұйымдастырып жатсыздар. Бұның тәрбиелік мәні өте зор. Сенің балаларыңа, немерелеріңе үлкен тәлім тәрбие болады. Біздің атамыз осындай болған деген манаға айтып жатқан сөздердің бәрі сол ұлағатты болады. Енді мен ағаймен 75 жылы 15 тамызда бірінші жұмысқа келдім. Осында көп жастар бар, менің құрдастарым бар, бұл жерде отырған бәрі келген. Сол ескі корпуста болғанда ағай завуч заявлениемді алып тұрып, қарағым өте кішкентай екенсің, сен оқытушы бола аласың ба деп сосын тәрбиелесе болар маға көрермін деді. Бұл бірақ қорқып тұрмын, өте сұсты, сөзі кесек,